Өзгеріс десе үрке қарайтын ағайын. Негізі өзгеріп, жаңарып, түліп, сілкініп, қолпырып тұрғанға не жетсін. Бірақ оның да әргім үшін әрғандай өлшемі бар екен. Біреу әлемді өзгерткісі келеді, біреу әйелімді өзгертсен болды дейді. Біреуге мал қайғы, біреуге жан қайғы. Енді біреулер тіпті жанындағы жақыны үшін де жанын ауыртысы келмейді. Ал сіз ше? Ойланып қаласыз, а? Иә, сіз жақсылап ойланыңыз, ал біз орталық хабарда бастаймыз. Таңғатпа! Гиппократтардың гений мүриттері. Қазақ медицинасы қай елдің азаматтарына шипа. Орталық хабарда оқылған өлең. Танымалдарда ауыз ашады. Нұрлан мен Мұратты көрдіңіз бе? Біз көрдік. Еттен жасалған чипсылар. Иә, олар бар және олар енді Тараздан шығады. Жұлдыздар айтса да, тағы бір бөлімі, тағы бір қызық бөлігі. Қалаубаеваның қалауы не? Орталық хабар осының бәрі. Сөз термеңіз, ой теріңіз. Неке безгек секілді, тек керісінше. Күйіп жанудан басталып, қалтырап тоңымен аяқталады. Бұны айтқан мен емес, медицинаның атасы Гиппократ. Шалекен анатомия, физиология мен патологияңыз не? Диетологиядан хирургияға, одан акушер-гинекологияға өтіп, олаздай балалар ауруын қаузап барып, тоқтай алмай афоризм жазуға көшкен ғой. Гиппократ құсап медицинаның 60 атасын білмесе де, бір саланы жете меңгерген ақ халаттылар өз арамызда да баршылық. Солар туралы сюжет көріңіз. Медицина саласын дамыту үшін осы Астана қаласында медициналық кластермен 6 медициналық орталықтар ашылды. Бұл ойлайын біздің тәуелсіздігіміздің бір үлкен жеткен жеңістігінің бірі денсаулық сақтау саласына өте зор мағына көңіл бөлінді. Тоқырау жылдары күйзеліске түскен қазақ медицинасын үкіметтің шұғыл операциясы комадан құтқарып қалды. 25 жылда еңсесін тіктеп, күрделі ота жасауға машықтанды. Бұрындары диагноз қою мұңы, қазір миға пышақсыз ота жасау сөз болмай қалды. Бұл нейрохирургия ұлттық орталығы құрамына 7 клиникалық бөлім кіреді. Қазақстандықтардың өмір сүру сапасын жақсартып, жасын ұлғайту үшін қазынадан қаржы құйылды. Нәтижесінде өлім жітім азайып, озық ондықтың сапына ендік. Ең қызығы бас дәрігер Серік Ақшолақов қаннан қорқады, бірақ ми қатпарына байлаулы көзбен операция жасайтын батыр. Бұндағы дәрігерлердің 48% жоғарғы санатта. Мен бүгінгі заманауи тереңде жатқан сектерді әртүрлі навигациялық система дейміз, басқа да құрал аппараттарды пайдаланып, эндоскопиялық система пайдалану аппараттарын қазір толығымен меңгеріп, осындай операциялар жасаймыз. Және де мына мидың қан тамырларының аурулары. Бұлар жаңағы медицина тілімен айтқанда аневризма, артериовенозная мальформация деп айтылады. Бұлар жарылғаннан кейін адам баласында инсульт болады. Сол аурулардың барлығы шынында да түгелменен шетелге кететін еді. Себебі бізде ондай аппарат болған жоқ заманауи. Қазір олардың барлығын біз осында жасаймыз. Жылына 400-ге таман ауру жасалынады бүкіл Қазақстан бойынша. Мен орталықты алғаш көргенімде, содан кейін өз еліме оралғанда бізге кейбір нәрселердің көшірмесін жасауға жеттігін айттым. Жалпы соңғы 10 жылда елімізде халықтың табиғи өсімі 2,5 есе көбейді. Ана өлімі 3 есеге азайды. Бұл қазақ медицинасы үшін тарихи күн. Жоғары деңгейге көтерілгенін паш еткен күн. Бұл елімізде тұңғыш рет жүрек алмастыру операциясы жасалған күн. Мамандар бейнеті батпан қызметте, бастысы төзімділік дейді. 25 жылы үлкен жетістерге жеттік. Қазір неше түрлі оташуға жасап атырмыз. Бала келеді жылап, кейін күлген кезде ол ең ұнайтын сол. Әмірхан қаладағы ауруханалардың бірінде жарақаттану бөлімінің меңгерушісі. Еңбек өтілімі 15 жыл. Кәсіби мерекелері қарсаңда Әмірханды қала әкімінің орынбасары құттықтады. Ол өз саласының үздігі. Бүгінде Астанада 36 ұйым медициналық қызметтер ұсынады. Соңғы 5 жылда елордада 9 медициналық мекеме салынып, Гиппократ антын қабылдағандар саны 9424-ке жетті. Ауырмаудың жолын іздеу. Мойындай салайықшы, көбіміздің әдетімізде жоқ қой. Ал бірдеңе болса,
Е, болса шетел медицинасына жүгініп, болмағанда отандық, бірақ ақылы клиникаға жүгіреміз. Түсінбейм, бұл не қалған стереотип? Ал сіз өздерінде бола тұра, Қазақстанға шипаз деп келетін шетелдіктерді білесіз бе? Сонда олардың не білгені бар? Как спалося? Ну, давно получится. Роман Качканянның Астана қалалық нөмірі 2-ші ауруханасына ем қабылдап жатқанына бір аптаға жуықтады. Ресей азаматы жүрегі сыр беріп, ажалдан астаналық дәрігерлер арашалап қалыпты. Жақында ота жасалады. Приступ был, я попал. Жүрек талмам ұстап, сапалы медициналық көмекті осы ауруханада көрсетті. Клиникалық өлімнен аман алып қалды. Құрал жабдықтары соңғы үлгідегі озық техника. Дәрігерлері науқасқа қабақ шытпайды. Мейірбекенің мейірімінің өзі шипа. Жүректің үш қан тамыры болады, сол үш қан тамыры зақым тиген. Шетелден бізде көп түседі. Негізінде ТМД елінен көп түседі. Өзбекистан, Ресей, Қырғызстан, Украинадан. Қазақстан алдыңғы қатарлы еуразиялық медициналық туризм орталығына айналады. Бұған сырттан Қазақстанға емізеп келіп жатқан науқастар санының артуы дәлел. Бұл республикалық балалар оңалту орталығы, жергілікті жеткіншектер квота, шетелдік балалар ақыл түрде емделеді. Биылдыққа шеттен келген 12 науқасқа көмек көрсетіліпті. Бұл орталықта бала денсаулығына пайдасы бар процедуралар көп. Біз Мурманск қаласынан келдік. Ақпаратты интернеттен іздедік. Дәрігерлердің кеңесіне жүгіндік. Бізге ұнап жатыр. Егер мүмкін болса, ем-дом қабылдау мерзімін ұзартсақ дейміз. Медициналық туризм азаматтардың сапалы және қолжетімді медициналық көмекке жүгіну мақсатында шетелге шығуы. Бұл жаһандық құбылыс. Медициналық туризмнің кірісі қыруар. 2004 жылы әлемде шамамен 50 миллиард долларды құраса, сарапшылар бұл көрсеткіш қазір триллионнан асты деп отыр. Медициналық туризм әлемдегі жалпы ішкі өнімнің 2% құрайды. Шу болды, бізге шетелден басқа балалар емделіп кетіп жатыр. Әдейлеп бізді таңдап, билеттерін алып, осы Астанаға келіп, бір ай бойы өшірге ем алып кетіп атыр. Ол географиясы. Ресейден келіп жатады. Жанымыздағы Таджикистан, Қырғызстаннан келеді. Оның кейін биыл Турциядан, Түркиядан келіп жатты бала, Литвадан. Оның кейін енді Ресейдің түкпір-түкпірінен. Қазақ медицинасы бәсекеге қабілетті болуы шарт, және шетелдіктерді Қазақстанға медициналық туризм бойынша тарту мәселесі күн тәртібінде. Ұлт жоспарының 82-ші қадамында денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрлігі жағынан медициналық қызмет сапасы бойынша бірлескен комиссия құру тапсырылған. Басты мақсат медициналық қызметтің сапасын арттырып, қол жетімдету. 21-ші ғасыр бой емес ой жарыстыратын уақыт деген президент. Медиктер ағылшын тілін білуі тиіс деген ұстанымда. Себебі білім мен ғылым тың технология қатысты жаңалықты дер кезінде меңгеріп, өз жетістігімізді әлемге паш ету өмір талабы. Роботизированный комплекс локомат. Мына аппарат бұлшық еттердің жұмысына керемет екен. Баламның жасы 14-те. Өзі жүріп тұра алмайды. Ресейден келдік. Маған мамандардың диагнозды тез әрі дөп қоя алатындығы қуантты. Бұл баласы сырқат ата-ана үшін өте маңызды. Астана қаласындағы ұлттық медициналық холдинг бүгінде әлемнің кез келген медициналық мекемесімен бәсекеге түсуге қауқарлы. Бұнда жоғарғы технологиялық қызметтер көрсетіледі. Мамандар техниканы тілін меңгерген. Тек 2013 жылы ұлттық медициналық холдингтің еншілес ұйымдарында шетелдік 1000-ға жуық адам ем-дом қабылдаса, биыл бұл көрсеткіш еселенеді деп күтілуде. Шетелдіктер нейрохирургия, кардиология, онкология сынды аурудың шипасын іздеп келеді. Серік аға Тұрғынбекұлы жасымен де шашымен де шығармашылығымен де бүгінгі қазақ поэзиясының ақсақалына айналған тұлға. Халықаралық Алаш әдеби сыйлығының лауреаты, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, бүгінгі орталық хабардың құрметті қонағы. Қарсы алыңыздар. Қош келдіңіз. Рахмет. Ораза қабыл болсын. Айтсын, бірге болсын. Серік аға, бір әңгімеңізде кейкі батыр қуғында жүріп те намазы мен оразасын қаза қылмаған депсіз. Сіз үшін де ораза намаз тоқтықта емес шығар? Ол тоқтыққа да аштыққа да қарамайды. Кірпігі қимылдап жатқанда адам тіпті тәубесіне қатты келеді. Ал кейкі батырға келетін болса, ол кейкі батыр қанша қуғын сүргінде жүрсе де, ол
бисмилласын тастамай Кудайын умытпаган, сыйынып отурган. Өйткени басында анандай оор хал болгон. Улут үчүн жасалган, халык үчүн жасалган хал, жеке басың иш эмес. Усталып бир атылатын билген, сонда Абдыкапар ханда солай болгон, сол сыякты мынау намаз окуп отурганда, калимамды кайтарып атканда өлсөм де арманым жок деп. Олар солай урукта өмүр сүргөн. Сондуктан олар сол бир Кудайга сыйынганын аркасында сол диннин кудурети менен күрөшө да билген, сонун урукту менен өмүр сүрө да билген. Серга, өзүңүздүн чыгармачылыгыңызда кандай жаңылык бар? Жаш келген сайын, кемелденген сайын сенин үстүңө жүк мол артылады. Алла маган гомур берди, ден саулык берди, колума калам берди деген ойлор мазалайт. Өзүңдүн өмүргө деген өзүңдүн салмагың да арта берет. Сол кондуктан мен мынау әсіресе мынау тарихи дүниелерге көп барып, мысалы көп замай жаңа өзің бастадың Кейке батыр деп, сол Кейке батырдың шыққан жері Амангелді батырды білесің. Солардың Торғай көтерілісінің ол қазақ халқының көтерілісі деп түсіну керек. Жеке бір өлкеге иек артып қоюға болмайды. Сол көтеріліске биыл 100 жыл толады. Тәуелсіздік орнаған тұста соның барлық тарихына жол ашылып жатыр. Мынау қазақ хандығының 550 жылдық тойының өтуі бұл қазақ рухын, ұлт рухын, ел рухын көтеріп кетті. Соған байланысты мынау жыл сайын өзі ақындардың жыр жарыстары сияқты мүшайра деген болады. Дастандардың мүшайрасы болған кезде соған қатысып мен Кенесарының Ақмолаға шабуыл деген дастанмен, енді ол дастанды не алсаң 5 күн 10 күн оқитын дүниеде кетіп қалуы мүмкін ғой. Ол қазіргі дастандар шағын болу керек. Соған сыйдырып дастан жазғанымда сол Алла нәсіп етті ме бас бәйгені алдым. Түү, құтты болсын. Менің Астанада тұрған. Ал енді осы Астанаға десе, Астана десе менің бір шабытым боза ма, жолым бола ма? Осы Астананың 15 жылдығында да қаланың әкімшіліктің үлкен ұйымдастыру мүшайрасында да басшылығы алып мен темір тұлпар мінген. Міне осы сондықтан мен Астананы жырлауды өзім бір өмірімнің өзегіне айналдырдым. Серга, енді биыл тәуелсіздіктің 25 жылдығы. Осы өзіңізді айтып отырсыз, Астанаға көшіп келген алғашқылардың бірі болып келдім деп отырсыз. Сол кездерде мысалы тәуелсіздігіміздің 25 жылдығын қалай елестетеді едіңіз? Қазіргі біздің күніміз сол сіз елестеткен күнге келе ме, жоқ айырмашылығы бар ма? Елестеткеннен әлдеқайда бір ертегідей жағдайға еніп кетті. Жақсы болатын, пахуатты болатынымызды, жеке ел болғасын, өмір сүре алатын біздің ерекшелігіміз бар екендігін, атрибуттарымыздың мықты екенін әуелден ел болатынымызды білдік, бірақ мынандай тез қарқында өседі деп ойлай қоймадық. Әлбетте біз арық сөйлеп семіз шығуға тырысамыз. Ал мынау соның ішінде мені аса ырзаландыратын мынау Астананың салынуы. Тәуелсіздікті тек осы Астана көрінісімен дәлелдей білсек, соның өзі дүниеге мәлім. Мынау Астананы ешкім көтеріп әкетпейді. Көз алдыңда тұр ғой. Мына арада егер бір нашар құрылыс болатын болса, өзінен өзі қатты дауыл тұрғанда, қатты жауын тұрғанда өзінен өзі айтып береді. Көрініп тұр көз алдыңа. Сондықтан алдай алмайсың Астанамен. Астана тәуелсіздіктің алтын тұғыры. Серге ғай, енді әрине, әр ақынның өзінің оқырманы бар, әрбір өлеңге жақын, жанына жақын тұтатын ақындар болады. Ал енді тәуелсіздікті, Астананы, Қазақстанның аздаған жетістігін өлеңмен жырлаған ақындар сүйкімсіз көрінетін бір тенденция бар. Осының сыры неде? Сұрағыңсың өте бір ерекше сұрақ, және қажетті сұрақ болып тұр. Сүйкімсіз болғанда мынау майды да көп жесең жүрегің дайындады ғой. Сүйкімсіз болғанда бір жөн жосықсыз мақтайды, ұрандатып жүреді. Өзі мынау Абай неге ғұмыр бақи біздің жүрегімізбен бірге келе жатыр? Абай ол ұрандатқан емес, ақылмен, санамен, сабырмен айтқан ғой. Ал біз ұрандатып келіп тұрып осы жөн жосықсыз мадақ мақтанға кетіп қаламыз. Мен оған барғым келмейді. Мен халықтың арманды ойын айта отырып, халықпен бірге өмір сүріп жырлап жеткізгім келеді. Сонда да мен жаңа айтып отырмын ғой, кем қалған жоқпын. Өзіңізден бір өлең сұрайық аға. Рахмет. Енді жаңа өзің Торғайдан бастап қалдың. Менің туған жерім Торғай. Жырларым да сол Торғайдан басталған. Астанадағы Торғайлар деген бір өлең жазғам. Торғай болғанда анау мына ұшып жүрген Торғайлар арқылы. Ана сол ақынмын ғой.
енді ол ақын теңеу арқылы неғылу керек. Құрғақ, жаңа өзің айтқандай, құрғақ жүрегін айтып алуға болмайды, құрғақ сөзбен. Анау торғайларды, торғай есімен бір, торғайлар арқылы Астанаға келген, ұшып келген торғайлар арқылы бүгінгі торғайлардың халін. Торғайлықтардың. Астанада торғайлар. Бұл өмірде кім білген жарлық қандай, айқайласам дауысым қарлық қандай. Аспан асты тарылып кеткеннен соң Астанаға тығылды барлық торғай. Қарамады ескісі жаңасына, сыйлаған соң, сыймаған соң кең байтақ даласына, подвалдары үйлердің шатырлары торғайлардың айналды панасына. Пана тауып бәйтерек саясынан, шығармады Астана аясынан, торғай түгіл малға жер қалмаған соң мәжбүрледі заманның жайы осыған. Аспан асты Астана оққа қары, болғаннан соң торғайлар топтанады, ыстықтан да тырбанып көлеңкеге, суықтан да қорғанып сақтанады. Жер жақанды жебірлер жалмағандай, бәрін байқап торғайлар барлағандай, баспанаға байқұстар зар болған соң Астанада Астанадан басқа жер қалмағандай. Бар болған соң Астана бәйтерегі, бәйтерегі болмаса қайтер еді, жұдырықтай торғайлар жұмыр жерден тұрақтаппай өтті деп айтар еді. Жабықты ма кім білсін, жұтады ма, болмаған соң өмірден ұтарыда байғыс торғай бұғынып күйгешеді бәйтеректің тығылып бұтағына. Басылған жоқ дауылы даудың әлі, басылған жоқ арыны жаудың әлі, аман есен торғайлар ұшып шықса, бәйтерекке алғысын жаудырады. Байыз тауып болмаса қонар жері, байғыс торғай бүрісіп тоңар ме, қалар меді, айналаға амалсыз алаңдайды, соғады деп. Қай жақтан заман желі, осылайша көтеріп заман жүгін, торғай біткен бейікке қарар бүгін, бәйтеректің тілейді бүтіндігін, Астананың тілейді аманын. Деуде. Рахмет, Сергаға, рахмет. Уақыттау орталық хабарға келгеніңізге көп-көп рахмет. Әттең уақыт шектеулі, әйтпесе әлде біраз арқаны кеңге жайып әңгімелесуге болар еді. Алла тағала бойыңызға дерт бермесін, шығысыңыздан кірісіңіз көп болсын. Аға. Жамайым көл көл көл, ғажайым көл көл мен еркем, арнайым бол бол бол, өзіңе әнім
Жақсылықты бөлсең көбейет, қайғыны бөлсең азаят деген. Бұл өмірде жамандық көбейіп кетсе, ол жақсылықтың жарнамасы аз болғандығынан дегенде нақыл бар. Сондықтан сіздерге жақсылықтың шама келгенше жарнамасын жасауға тырысайық. Тәуелсіздігімізге 25 жыл биыл. Сол тәуелсіздікке жетуге үлесін қосқан батырлардың бірі, ұлт азаттық көтерілістерге бастаған, ерлікпен ел есінде қалған Зуха батыр Сәбитұлының 150 жылдық мерейтойы Астанада аталып өтті. Шараға батырдың шетелде тұратын ұрпақтары да келді. Атамызды дәріптеу мақтау емес, атамыздың күрес жолын, осы тәуелсіздікті біз мәңгілік қайтып сақтап қаламыз. Сол үшін осындай батыр бабаларымыздың күресін, олардың ұлттық ұлтжандылығын, ел үшін, жер үшін, дін үшін аянбай қандай жандарын бергендіктерін, пида еткендіктерін болашақ ұрпаққа біз жеткізе алсақ, сонда Қазақстанның тәуелсіздігі мына кең байтақ қазақ елі, қазақия мәңгілік жасайды деп ойлап отырмыз. Биылғы жылы Зуха батырдың мерейтойы Еуропаның 11 елінде тойланады. Ал Астанадағы әскери тарихи музейде ашылған батырдың ерлігін дәріптейтін көрме тамыз айының 14-іне дейін жалғасады. Зуха батырдың 150 жылдығының тойлануы ол елімізге деген, жұртымызға деген, халқымызға деген, қазақ елімізге деген үлкен бір құрмет. Әсіресе Астана төрінде өтіп жатуы осы шараның бір керемет биік нүктесіне қойып отыр. Сондықтан әрқашанда үлкендерді сыйлау, өткен ата-бабаларымызды құрмет ету қазір ұрпақтарға керек деп ойлаймын. Әдемай компаниясының директоры, мәдениет қайраткері, этнограф Бахаргүл Төлегенқызы ұлт жауһарлары деген атпен кәдесыйлардың көрмесін өткізіп жүретін. Ұлттық ою-өрнектеріміздің негізгі ерекшелігін сақтай отырып, өңір жиек, құдағи жүзік, шолпы, шашпаусында әшекей бұйымдарын бүгінгі заман үлгісіне икемдеп жүрген еді. Енді міне сол еңбектің бәрін жиып, ұлт жауһарлары деген кітап басып шығарыпты. Кітап беттеріндегі жәдігерлік бұйымдарға қарай отырып, сол кездегі ата-бабаларымыздың, зергерлердің эстетикалық талғамының қаншалықты жоғары екендігін, сан алуан түсті пайдалана білген нағыз дизайнерлер екендігін кітап бетінен көруге болады. Кітап қалың көрермендердің көзайымы болатындығына сенімдімін. Бұл өзі саксофоншы, әрі әнші. Оның үстіне қазақ әндерін нақышына келтіріп айтатын орыс қызы Нина Моисеева. Ол музыкалық білімі болмаса да, 9 жылдан бері сахнада өнер көрсетіп келе жатыр. Өткен аптада маусымның 10 күні Астанада жеке концертін өткізді. Бәрі маған қазақтың әндері ұнайды, қазақша сөйлеуі маған қатты ұнайды. Барша көрермендеріңізге сәттілік тілеймін және де құрметті көрермендер, мен болашақта менің жаңа әндерді сізге паш етемін. Келер жылы 5G байланыс шығады дейді. 2020 жылы ноутбук қолданыстан шығады дейді. Байланыс құралдары дамып жатыр, ақпарат ескіріп жатыр. Сондықтан бәрі тез-тез деп тұрғанда, біз де тездетіп мынаны беріп жіберейік. Биыл білім және ғылым министрлігі және КТФ халықаралық қоғамдық қорының ұйымдастыруымен еліміздің барлық өңірлерінде ағылшын тілінен 18250 оқушы және мұғалімге жазғы курстар өтіледі. Алдымен мектептердегі 5-ші және 6-шы сынып оқушыларына арналған ағылшын тілінен көп тілді білім беру тақырыбында теориялық және практикалық дәрістер өтеді. Сосын дәл осы тақырыпта жазғы тілдік мектеп дәрістерінің кейінгі кезеңдері болады. Ал 23 қазан күні тестік сынақ өткізіледі. Сабақ кезінде біздер тек қана кітаптарды пайдаланбаймыз. Бұның ішінде тағы да Edmodo әлеуметтік желісі, бұл мұғалімдер мен баланың арасындағы, яғни интернет арқылы ағылшын тілін үйрену жолдары. Сонымен қоса Kahoot, ол да интернет жолдары. Және де бұл жақта балалар өздерінің смартфондарын тиімді пайдалана білуін біздер үйретіп жатырмыз. Курс жақсы өтіп жатыр. Күнде ата-аналар келіп, балаларын
береміз деп тағы да ұсыныс жасап жатыр. Мен ағылшын тілін орташа деңгейде білемін. Бұл курсқа маған мұғалімдер айтқан. Өздері келесің ба деп ағылшын тілін меңгеру үшін келдім әрине. Бұл осы курстар өте жақсы көмектеседі деген ойдамын. Өйткені бұндай қызықты курстарда әлі ешқа жерде көрген жоқпын деп айтуға болады. Еттен жасалған чипсыларды жеп көрпедіңіз? Мен әлі жемедім, бірақ қайдан алуға болатын білем. 22 жасында өз кәсібін бастап, осы күні сүрленіп қақталған ет өнімімен бүкіл Жамбыл өңірімен Алматыны қамтып отырған компанияны білем. Достар самғау деген. Басшысын білем Жандос Ахметов деген. Кәдімгі анчоус, бірақ балықтың орны сыйыр еті. Тағы да бірағы оның дәмін сүрленген қазының дәміне жеткізе білген деседі. Бәрін айта бермейін, онда несіне сюжет дайындадық? Етке қазақстандық өнім, кәдімгі қақталған сиыр етінен жасалған тағам. Оны ойлап тапқан Жандос Ахметовтың бұл бастамасына Америкаға барып келген достары себеп болыпты. Достарының әңгімесінен жорке деп аталатын шетелдік тағам туралы естіген ол, аталмыш өнімді сиыр етінен жасап шығуға бел буады. Сөйтіп 7 жылға жуық уақытын жұмсап, мынадай баламасы жоқ бірегей тағам шығарады. 2014 жылы нақты дәмін былай тапқан кезде біз енді халықты опрос жасадық. Опрос жасаған кезде 5000 дана упаковкадай халыққа тараттық. 5000 халық 100% болатын болса, соның ішінде 98% біздің өнім біраз адам ұнады. Тұтынушыларға ұнаған тағамға әзір сұраныс жоғары. Әзірге өнімді тек оңтүстік өңірдің халқы тұтынады. Алдағы уақытта Қазақстанның басқа да қалаларына, тіпті Ресей мен Қырғыз елдеріне де экспорттауды жоспарлап отыр. Қазіргі құралғыларымыздың күші суткісімен жұмыс істейтін болсақ, 2500-3000 упаковка шығара аламыз. Біздің нақты ниетіміз бүкіл Қазақстанда біздің отандық өнімді, Қазақстанда шығарылып жатқан өнімді мүмкіншілік болғанша әрбір ауылы бар, әрбір қаласы бар, әрбір облысы бар дегендей аудандардың бәріне кірсек пе деп отырмыз болашақта. Жас кәсіпкердің шағын цехында 14 адам жұмыс істейді. Олар күніне 500 дана өнім шығарады. Бір қаптамаға 25 грамм ет салынады. Қақталған ет 4 айға дейін сақталады. Оның дайындалу тәсілі де қарапайым. Алдымен сиырдың шикі етін жұқалап кесіп, түрлі дәмдеуіштер қосып тұздайды. Бір тәуліктен соң тұздалған ет арнайы пеште қақталады. 10 килограмм еткен мысалы 2 килограмм етін тазалап алып тұрсаңыз, ол пісіп дайын болып шыққан кезде ол 2 килограммға дейін айналады. 8 килограммнан таза өнім 2 килограмм шығады. Осындай отандық өнімді ойлап тапқан Жандос Ахметовтың ендігі арманы үлкен зауыт салу. Оның айтуынша, қазір кәсіп ашып, еңбек етем дегендерге мемлекеттен мол мүмкіндік берілген. Идея болса, инвестиция тартудың да жолдары жетерлік. Тек жігер мен күш керек дейді жас кәсіпкер. Мама, сынок, мало сынок.
сезесін бесен. Гогольдің кейіпкері Чичиков өлі жандардың қаншасын сатып, қанша пайда көргенін қаттап шоттап отырушы еді ғой. Бас аяғы 416 өлі жан. Ал Каирдегі өлілер қалашығын мекендеп жатқан тірілердің өзіне санақ жүргізу мүмкін емес көрінеді. Себеп, біріншіден кедейлік, екіншіден қабырстанды паналаған кедейлердің қисапсыз көптігі. Ондағы ел неге сондай күйге түсті? Мысырдан Шынар Сағындықованың арнайы сюжеті. Мысыр Африканың солтүстік шығысында Ніл өзені бойынан қоныс тепкен ежелгі мемлекет 6000 жыл бойы бір тұтастығын сақтап келе жатқан ел. Халқының саны 95 миллионнан асқан. Ішкі қарама-қайшылығы мол құпиясын ішіне бүккен астанасы Каирдің өзінде 20 миллионнан аса адам тұрады. Алайда бұқара бұл тек ресми статистика. Себебі өлілер қаласының тірі тұрғындары санаққа ілікпей қалған дейді. Әлемдегі ең үлкен некрополь арабтар Әл-Арафа деп атайды. Ертедегі бай мысырлықтардың жақындарын жерлеу үшін сатып алған жері делінеді. Шамамен 6 шақырымға созылып жатыр. Өлілер мекенінің тірілер тұрағына қашан қалай айналған ешкім дөп басып айта алмайды. Дәл осындай қорымдарда 5 миллионнан аса адам тұрады деген дерек бар. Алғашында сап түзеген көше темір қақпаны көргенде өзімізді мола емес ауылға келгендей сезіндік. Аулалардың аумағы 7-8 шаршы метрден аспайды. Бір-бір ұшы мола, жер астына түсетін баспалдақ та жасалған. Бір отбасыға тиесілі аумақта шамамен 20-30 адамның мүрдесі жатыр дейді жолсерік. Сүйектер шіргеннен кейін олардың орнына басқа мәйіттерді әкеліп көмеді. Бұндағы тірілердің өз тәртібі, заңдары бар. Бөгде адамдар жүрмейді, жүргізбейді де. Біз сияқты сырттан келгендерді мүлде жақтырмайды. Жолды бөгеп, ақша сұрайды. Билік бұндағы жарлы Жақыбайды қумай, себебі бәріне бірдей баспана беріп, жұмыспен қамтып, жағдай жасауға қол қысқа. Сондықтан сен тимесең, мен тиме принципі бойынша басшылар сорақылықты көрмегенсіп, бұқара шаңға көміліп отыра беретін сынды. Қала орталығында орналасқан қорымдар үлкен көшелерге жақын, халық көше бойындағы электр бағаналарына сым жалғап, заңсыз жарық қосып алған. Суды тасып ішеді. Тазалық туралы сөз қозғаудың өзі артық. Халық түрлі толқулардан тозған. Аузы асқа, жамбасы таза төсекке жармай отырған өлі қала тұрғындарын көріп, өзіміздің тіршілігімізге шүкір дедік. Біздің барды жоқ деп даурығып жүргеніміз қарынның тоқтығы көйлектің көктігінен болса керек сірә. Ал біз төрт құбыламыз түгел, көйлегіміз көк, деніміз сау. Бүгін қасиетті оразаның 13-ші күнін атқарып жатқанымызға шүкіршілік етеміз. Қарасудың қадырын ұқтық, қайыр садақаның сауабын алдық. Мың күндік мерекеге бергісіз бір күндік ауызашардан сюжет көріңіздер. Рамазан айы мұсылмандар үшін қасиетті және берекелі ай. Ал осы айдың ішінде орындалатын 5 парыздың бірі ораза, бізді дүниедегі жамандықтардан сақтайтын, ахиретте жаһаннамнан қорғайтын және күнәлеріміздің кешірілуіне себепші болатын маңызды ғибадат. Рамазан айы басталғаннан ораза тұтқан жандардың басын қосып, ауызашар беру де көбейе түседі.
алғашқы 10 күндігін артқа тастаған Рамазан айында еліміздегі барлық мешіттерде ауызашар беріледі. Астана қаласында 8 мешітіміз бар. Сол 8 мешітінде, 8 мешітің жанында алғашқы күннен бастап Рамазан айының ауызашарлары беріліп жатыр. Ауызашар дастарханы әзірленіп жатыр. Соның ішінде мысалы қазір Нұрастана мешітінде күніге 400 және 500-ге дейін бір күнде ауызашарға адамдар ауызашар дастарханына қатысып жатыр. Алла Тағала баршамыздың ниетімізді тұтқан оразамызды қабыл етсін. Бұл ауызашарды беріп жатқан кісілер әртүрлі кісілер, кәсіпкерлер, жағдайы бар кісілер шамасы келгенше осы әр күнінде ауызашар беріп жатыр. Бір күнін бір кісі алып жатқан жағдайлары бар. Немесе бір күнде бірнеше кісілер бірігіп осы 400-500 адамға қазіргі кезде ауызашар беріп жатыр. Әркімге де есік ашық ауызашарға. Әрине біз оны күндіз бойы арнайы талон әзірленгенбіз ауызашарға. Өйткені халық өте көп, жетпей қалмасын деп сол күнделікті 400-500 адамға талон беріледі. Сол талон арқылы ауызашар уақытында адамдар тағамдарын өздеріне талонмен барып алып намаздан кейін ауыздарын ашып жатады. Сүйікті пайғамбарымыз кімде кім Рамазан айында ораза тұтқан кісіге ауызашар берсе күнәләрі кешіріледі. Оған ораза тұтқан кісінің сауабындай тең сауап беріледі деген. Яғни белгілі бір себептермен ораза тұтуға мүмкіндік болмаса, ауызашар беріп сауап алуға болады. Мәселен, белгілі актриса, әнші Айгүл Иманбаева биыл Астанадағы достарының басын қосып ауызашар берді. Мен осы жылда ораза тұтып келе жатқан адам едім. Денсаулығыма байланысты биыл ғана өзім ұстамай, бір өзімді кінәлі адамдай сезінем. Күндізгі уақытта бір тамақ ішуге, бір жерге келіп тамақ ішіп жатсам, бір қылмыс жасағандай, бәрі көріп тұрған сияқты, бір ұят секілді солай бір ішің бір түрлі болып отырасың. Бірақ енді бір Аллаға ғана аян ғой, әркімнің жағдайы, әркімнің денсаулығы. Дегенмен ниет дұрыс болғаннан кейін сауап жинайын деген ниетпен біраз өзімнің сондай бір көңілмен бүгін ауызашар беріп жатқан жайым бар. Айгүлдің ауызашарына келген қонақтар да елімізге белгілі танымал тұлғалар. Олар оразаның қадір қасиеті мен сауабы жайында әңгімеледі. Ораза айы бұл тәрбие мектебі деуге болады. Осы айда әрбір мұсылман баласы өзінің бойына, жан дүниесіне сын көзбен қарап, қандай ағаттығым бар, қандай қисық мінезім бар, қай жерде мен қате кетіп жүрмін деген сияқты өзіне бір есеп алып, соны түзету айы деуге болады. Бұл өзі сондай Алланың күш қуат беретін адамның жалпы оразаны ұстау адам тоқтықтан, аштықтан, шөлдіктен емес, жалпы ниет бұл жерде. Жалпы ниетіңіз дұрыс болатын болса, Аллаға тәуекел ете алатын болсаңыз, Алла өз қорғауына өзінің бауырын ала қояды. Ас беру өте сауаттамал. Бұл амалды жасырудың да түрлі жолдары бар. Оған Хабар телеарнасындағы қорытынды жаңалықтардың жүргізушісі Ғани Өтепбайұлының әлеуметтік желіге жариялаған мына посты дәлел. Бұл ақпаратты жариялау үшін көп ойландым, дейді тележүргізуші. Шамасы келген адам жылда ауызашар береді ғой. Жағдайы келген адам. Біз де сол сияқты достарымызбен жылда ауызашар беріп тұрамыз. Құрылыс саласында жүрген жігіттерді іздедік, бір 25-30 шақты жігіт таптық. Олар аз екен, өйткені ол түсінікті. Қара жұмыста жүріп ауыз бекіту оңай емес. Сосын осы әлеуметтік желіге саларда ойланған себебім жаңағыдай екіұшты болды да, халық қалай түсінеді екен. Біреулер жа пиар үшін салып жатырмын, жүктеп жатыр деп, ал біреулер жаңағы өзінің атын шығару үшін, мақтану үшін деп. Сөйтіп ойлана келіп, ақыры әлеуметтік желіге салуға шештім. Өйткені біздің жасаған игі ісімізді бір адам болса да көріп, соны қайталаса, бұл жерде біздің сауабымыз еселенеді. Осы бір күннің ішінде маған 15-ке жуық адам хабарласып, сол құрылыста аузын бекітіп жүрген адамдардың нөмірлерін алып, міне екі аптаға кесте тігіп, осы екі апта бойы сол жігіттерге ауызашар жасауға келістік. Ендеше, үлгі болар игі істі жасауға асығыңыз. Жасаған жақсылықтарыңыз еселенеді. Сондықтан Аллаға құлшылықтарымызды арттырып, қасиетті айдың сансыз сауабынан құр қалмайық. Ол жылдары үйде де, түзде де, клубта да, теледидарда да, жатақханада да, алаңда да Нұрлан мен Мұрат. Жаулап алды махаббат, шашы ұзын қыз, жұлдызым, Лейла, бірінен кейін бірі шығып жатқан хит әндер. Сосын Нұрланды таппай қалдық. Мұрат та жалғыз емес еді. Сөйтіп жастардың назары басқа поп жұлдыздарға ауа бастағанда, бұл екеуі қайта пайда болды. Бірақ ендігі әсері қандай болмақ?
өздерден сұрақ көрейік. Орталық хабарда Нұрлан мен Мұрат, қарсы алыңыздар. Мына енді негізгі сұрағымыз, қайта бас қосуға не себеп? Нұрлан мен Мұрат қайта қосылды деп естіп жатырмыз. Енді оны біздер тағы осы істеген жоқпыз, халықтың сұрауы бойынша ол барлығы да. Халықты біз Мұрат екеуміз бір шақырды, екі рет шақырды, үш шақырды, содан кейін осы жүре берсеңіздер деп сондай үміт сенім артқаннан кейін біздер ары қарай жалғастыруды жөн көрдік. Енді 90-шы жылдардың аяғы, 2000-шы жылдардың басында Нұрлан мен Мұраттың дүрілдеп тұрған кездерінде стадион жинаған кездеріңіз болды ма? Болды. Шүкір, шүкір. Қай қалаларда? Қызылордада. Қызылорда. Ақтауда болды бір стадион. Неде болды? Чемпионаттың ана Кеңтау ма? Кеңтауда. Кеңтауда стадионда қойдық. Петропавловскіде болды. Петропавловскіде болды. Экранға назар аударайық, сосын сұхбатымызды жалғастырамыз. Күз есенде сарылып сарғаяды алтыны. Жоқ жаным саған сендім келмейді, алдаған соң үмітті. Жоқ жаным саған сендім келмейді, жараладым жүректі. Бұл енді кезіндегі бейнебаяндар ғой. Қазіргі таңда бейнебаянға дайындық бар ма? Жаңа бейнебаян түсіру жоспарда бар ма? Жоспарда негізі жоспар көп қой. Оның барлығын біз енді қосылғанбыз міне. Алты ай болып қалды. Алты айдың ішінде біз оның барлығын сразу алып жүре алмаймыз. Сондықтан да жайлап жайлап қазір біртіндеп. Сол стиль, сол ырғақпен қайта шығыпсыздар. Оған не себеп? Енді қайта бас қосқаннан кейін жаңа стиль өзгеріс неге енгізбеске? Ол өзгеріс енеді ғой. Ол баяғындай таза бұрын енді тек қана жастардың тек дискотека болды, тек қана би әндері болатын болды. Енді міне жасымыз да жас бала емес, біз деген сияқты қартайып та жатқан жоқ. Сондықтан да мағыналы мәнді андай дұрыс әндер де айтылады. Бір сұхбаттарыңызда тыңдармандарымызға ұсынар сыйымыз көп депсіздер. Ал ақжарылыңыздар ол қандай сый? Біле отырайық. Қазір айтсақ ол сый болмай қалады. Ол тосын сый. Тосын сый. Ертең Құдай қаласа концерт істегелі жатырмыз ғой 20 жылдамыз. Сол кезде бүткіл барлығы да ашылады. Ол кезде бүткіл күшімізді қазір соған салып жатырмыз. Репертуарларыңызда патриоттық әндер бар ма? Жалпы патриоттық әндерге қалай қарайсыз? Болу керек енді. Болу керек енді қазір соны ойланып жатырмыз ғой. Біздер патриоттық ән жоқ екен де. Тікелей қыздардың аттарын айта беріппіз ғой. Лейла, жұлдызым. Арай. Арай деген көп. Болашақта Нұрлан мен Мұраттың репертуарында патриоттық әндер болады. Міндетті түрде. Құдай қаласа. Жаңа Нұрлан мен Мұрат неге ескі әндермен қайта шықты? Ол біздің сұранысы, ол халықтың сұранысы. Біз барып айтамыз, жаңа әндерді айтайықшы. Көбі айтпейді, ұлай әнді жіберші, шашыңызды жіберші, ананы жіберші, солар сұрап отырады тастай әнді. Жаңа бейнебаяндарды көріп отырмыз. Кезінде сол бейнебаяндарды мәскеуліктерге түсіріпсіздер. Енді бейнебаян түсіретін болсаңыздар, бейнебаяндарыңызға талап сондай бола ма, жоқ әлде біздің отандық режиссерлеріміз? Енді қазіргі дәреже Құдайға шүкір өсті ғой. Қазір үлкен өсті. Біздің жігіттер Құдайға шүкір қазір жақсы, ресейліктерден кейін қалып жатқан ештеңесі жоқ. Сондықтан да өзіміздің отандық мекемелерге хабарласамыз, солармен бірге жұмыс істейтін шығармыз, Құдай қаласа. Жаңа Нұреке, өзіңіз айтып қалдыңыз, біздің қайта бас қосқанымызға бір жарты жылдай уақыт болып қалды дедіңіз, оның өзі халықтың қалауы бойынша. Қазіргі тыңдарман қалай қабылдап жатыр? Жастар жағы енді әлі былай күш ала қойған жоқ та, бірақ енді бар. Бұрынғы фанаттар, бұрынғы тыңдарман, жастар көбіне білмейді қазір біздерді. Енді ол кезде мүлдем бала болды, болмаса мүлдем болған жоқ бол адамдар бар біз шыққан кезде. Сондықтан да қазіргі жастар көбіне танымай жатады, білмей жатады. 90-шы жылдардың аяғындағы Нұрлан мен Мұрат шыққан кезде көбіне жаңа аудиторияларыңыз жастар жағы болды. Ендігі қазіргі Нұрлан мен Мұраттың қай аудиторияға жұмыс істейсіздер? Халыққа, иә. Жалпы халыққа. Иә, бағанадай айтқандай, өзің айтқандай, бағана патриоттық әндер де болады, қала туралы да әндер де болады. Жастарды, конечно, әрине, қыздарға да арнаймыз, апаларымызға да арнаймыз, анамызға арнаймыз, әкемізге арнаймыз. Шәкірт тәрбиелеуші. Шәкірт тәрбиелеу жоспарда бар ма? Шәкірт тәрбиелеу үшін біраз нәрсе болу керек, мына жақта былай айтқанда запаста дейді ғой. Сондықтан да біз әзірге өзімізді өзіміз жеткізіп алайық. Сіздермен қатар шыққан әріптестеріңіз қазір көбі продюсер болып жатыр, өздерінің өнер мектептерін ашып жатыр. Шаршаған шығар енді. Жарайды, олай болса сіздерді шаршамаңыздар, тыңдармандарыңыз көп болсын. Орталық хабарға келген екенсіздер, қандай ән тыңдаймыз? Жұлдызым. Жұлдызым жіберейік. Жұлдызым. Қабылдаңыз. Махаббатым сен, жұлдызым да сен.
22 маусым, 2-ші дүниежүзілік соғыс басталған күн. Басталуы мүмкін, қаулап қоя берді. Гитлер 6 айға жоспарлапты мыс, бірақ соғыс 1418 күнге созылды. Үш құрлыққа, 4 мұхитқа жайылып, 40 елде қанды шайқас болды. 62 мемлекет, жер шарындағы халықтың 80% қатысты. 110 миллион адам қолына қару алып, 65 миллион адам опат болды. 652 мың самолет, 286 мың танк, 1 миллионның үстінде зеңбірек, 5 миллионға жуық пулемет, 53 миллион винтовка соғыс қаруына айналыпты. 4 триллион доллар шығын шыққан. Қазақстан да соғыстың ауыр азабын тартты. Әлеуметтік экономикалық шығынды айтпағанның өзінде 1 миллион 200 мың азаматымызды майданға аттандырып, 600 мыңынан қара қағаз алдық. Биыл әйгілі қазақ ақыны Кеңшілік Мырзабековтің 70 жылдығы. Қаламгер 46 жылы маусымның 6 күні Қостанай облысында дүниеге келген еді. 43 жыл ғұмыр кешті, бірақ артында мәңгілік жырлар қалды. Ол, қарағым біздің баста да қарлығаш дәурен көп тұрмас, қанатсыз қалсақ масқара қанатты барлар жақтырмас деп жырлаған еді. Кеңшілік Мырзабековтің бір мысқал, менің мұңым махаббат сынды жыр жинақтарын кезінде жата жастана оқыған жұрт, қазір де іздеп тауып оқиды. Ол сондай-ақ орыс ақыны Евгений Евтушенконы қазақша сөйлеткен қаламгер. 12 маусым күні қазақтың археолог ғалымы Бекмұхамбет Нұрмұхамбетов дүниеден өтті. Ол 1935 жылы Алматы облысында туған. Ғұмырын тарихтың археология саласына арнаған ғалым, қола дәуірін, көне түрік дәуірімен орта ғасырларды зерттеген ғылыми экспедициялар қатарында еңбек етті. Отырар, Көкмардан, Күйікмардан қалаларының жұртын, Бөріжар, Қараспан, Бөген обаларының қазба жұмыстарына қатысты. 1980 жылы көне мұраларды қорғау қарекетімен жедел көмек тобын жасақтап, Шұбарт, Молалы, Қырғауылды, Боралдай, Есік, Түрген обаларын қамқорлық қалды. Бекмұхамбет Нұрмұхамбетовтың 50-ден аса ғылыми мақалалары, көпшілікке арналған 200-ге жуық материалы жарық көрген. Ал ғалымның атын алашқа әйгілеген еңбегі 1969 жылы Алматы облысындағы Есік қорымынан әлемге әйгілі алтын адамды табуы.
2009 жылы жақсы бір әріптесіміз, талантты тележүргізуші, әнші Руслан Бөлебайдан айырылған едік. Марқұмды туған топырағында жер қойнына тапсырғанбыз. Арада 7 жыл өткенде, міне сол Руслан бауырымыздың туған жерінен сүйіншілі хабар жетті. Қызылордадағы Шелі ауданының Шиелі кентінен. Кенттегі бір көшеге Руслан Бөлебай есімі беріліпті. Енді Руслан Бөлебай есімі мәңгі ұмытылмайды. Бір болайық депті. Барымды берем, тек мені тастамашы депті. Алана бір инстапарақшадағы Арман Мақсат туралы посты тіптен бомба. Сонда деймін ау, Қалаубаеваның қалауы не? Оны өзіне сұрап көрейік. Айгерім Қалаубаева, қарсы алыңыздар. Қош келдің, Айгерім. Қош көрдік. Орталық хабардың төрінен өзіңді көргенімізге шексіз қуаныштамыз. Енді сұрақтардың төркінін ішіңде сезіп тұрған шығар. Инстапосттан бастайық. Арманмен жатып, мақсатпен оянайық деген постың. Қанша дау туғызды осы пост? Жалпы осы пост туралы сөйлесек. Менің оқырмандарым өте мейірімді, жақсы жандар. Көп жаман комменттер жазылмайды. Сондықтан маған айтылғаны, сол сұрақ қойылған кезде барып түсіндім, не туралы айтып жатқаны шыны керек. Ойларыңыз қандай еді деп. Бірақ енді сөз төркінін түсінетін, ойдың жаңағы түкпірлігін ұғатын жандар менің не меңзеп тұрғанымды өте жақсы білет деп ойлаймын. Жалпы бұл посттың өзі, ол мен тікелей орыс тілінен аударғанда Арман мен Мақсат деген жігіттердің атына тап болдым. Ол енді... Қанша лайк басылды осы постқа? Және қанша пікір жазылды? Пікір біраз жазылды, бірақ жаңаға қалжың аралас, сондай енді өз ара кішкене сондай әдемі дискуссия орнады сол жерде. Бірақ ешқандай артық олқылық нәрселер жазылған жоқ. Сондықтан мен енді арғарай дау туғызбасын деген мақсатпен сол комменттерді өшіріп отырдым. Ал енді экранға назар аударайық. Жаман деп қарамашы, басқаша ойламашы. Жанымды берем, бақытты етем, тек мені тастамашы. Жаман деп қарамашы. Бұлай деп ән салуға не түрткі болды? Барымды берем, тек мені тастамаш. Негізі, бұлай алып қарағанда, жалпы біздің менталитетімізде қазақтың қыз баласы бірінші жігітке сөз салмайды, мені тастамашы деп жалынбайды деген сияқты. Енді оның бәрін түсінемін, бірақ мен енді отбасым бар болғаннан кейін. Негізі бұл әнді мен өзімнің жаңағы болмысымдағы, қазіргі уақытымдағы кезге арнап шығарған. Яғни әйел затының өзінің ер азаматына, яғни жолдасына арнаған әні деп қарайық бұны. Себебі енді әр адам енді өзінің бір болмысынан шыққан дүниені шығарады ғой. Болмысында бар, ішінде жатқан бір. Енді біз сонда ерке мінез келеміз ғой әйел заты. Кішкене бұзықтау, еркелеу. Сондықтан жаңа ер азаматтарымыздан көбіне кешірім сұрауға Дұғы жетпей жатық. Иә, сол кезде, сондай кезде жаңағы ерке әйелдің жолдасына арнап айтқан әні ғой. Енді барымды берем дегенім ол орыстарда да айтып жатады ғой, я за себя жизнь отдам деп. Сол сияқты мен де қазақ тілінде жеткізгенім, енді барымды берем. Сондықтан мені тастамашы дегенім енді ол ерке қылықпен айтқан дүние болды деп ойлаймын. Жігітінде жақсы көретін қыздар көп осы әннен өзінің бір өзін тауып жатады. Көп рахмет айтып жатады осындай әндер аз. Енді ер азаматтарымызды бір көтеріп қоймасақ жаман ба? Онда келіп сұрақ. Неге бейбіт назар? Он бейбіт бөлек әңгіме. Сол бөлек әңгімеге тоқталса ғой. Негізі бейбіт өте жақсы жігіт. Я сымбатты, елдің мақтан тұтатын азаматы. Мен бейбітті танығаныма да ол уақытқа дейін көп болған жоқ. Мен оның қасында Ардақ Назаровты ағасын өте жақсы танитынмын. Содан бейбітпен кішкене сол арақта жаңағы өзінің жеке бойларына шақырып, біраз араласты құрған болатынбыз. Және мынау қазір түсірген жігіттер осы бейнебаянды жаңадан жұмыс жасап жатқан, осы бейнебаянды түсіруге жаңадан енді бел буып,
Осы сізден бастап көрсек қалай болады дегенде, бейбіттің жеке бірге жұмыс істейтін балалары жаңа бойлардың түсіреді. Сондықтан олармен тікелей байланысты болғаннан кейін кімді түсіреміз деген кезде осындай бір бейбіт ағаны түсіріп көрейік. Маған да мысалы былай қарасаң енді елдің алдында жүрген азамат. Сондықтан жаңа менің бейнебаянымдағы жігіттің рөлін сомдауға келетін образға келеді. Сондықтан мен осылай бейбітке ұсыныс жасап қойдым. Жаман дүние шыққан жоқ деп ойлаймын. Тыңдарманы көп болсын. Сіз айтасыз ғой, тыңдарманы көп болсын деп. Бейнебаян өте жеңіл жағдайда түсірілді және оның жаңа қаржысы да аса көп болған жоқ. Бірақ бір сондай жылы дүние түсірілгеннен кейін ба, жаңа сіз айтып жатқанда тыңдарманы көп болсын, шынында да ойламашы, біраз аудитория жинады және бейнебаянның өзі бүгінгі таңда 1 миллионнан асты деп айта аламын. Ого! Жарайды, бейбіттің жағдайы, бейбітті қоя тұрайық, оның жағдайы түсінікті болды. Нұрлан Әлімжан. Өйде. Соңғы кездері Нұрлан Әлімжанмен түскен суреттеріңіз желілерде көптен көп таралып жатыр. Неге деген сұрақ туады осы жерде. Дуэт құрайын деп жүрген жоқсыздар ма? Жаман ойдан аулақпыз. Бізде енді былай айтқанда Нұрланмен өнер жолында ең көп араласатын әріптестерімнің бірі деп айта аламын. Өйткені біз о бастан Сөнекеш тобы болған кезде мына біз енді Дубайға шығатын кезде. Мына жерде постты қарасаңыз, шынында да жаңа Алматының ауа райы жақсы, Майдеви дейтін болсақ деп кішкене интрига туғызып қалжыңдап ойнаған болатынбыз. Өйткені біз сурет салған сайын бізді халық қосып қоя береді, бірақ дегенмен өздеріңіз білесіздер, Нұрланның өзінің жеке өмірі бар, жеке отбасы бар, бала-шағасы бар, бақытты ер азаматтардың бірі. Мен де шүкір, менде де бәрі өте жақсы, сондықтан екеуміз енді өнердегі достарымыз, әріптестеріміз. Бүгінгі таңда біз көп мерекелік кештер жүргіземіз. Соған орай біз енді шығармашылығымызға байланысты көп бірге жүріп қоя береміз деймін. Көп бірге. Егер мен жарайды, түсінікті. Әрине, бұның бәрі қалжың сұрақтар. Енді қалжың сұрақ болғанымен көптен көп желілерде айтылғаннан кейін оған бір жаман комменттер, жаман пікірлер жазылған кезде адам бәрібір қаншалықты алаңдамайын десең де, оған көңіл бөлмейін десең де бір кірбің қалыватқан қалдырады. Сондықтан осы жерде осы әңгімелерге бәрі нүкте қояйық деген ниетпен айтылған сауалдар болатын. Енді шығармашылықты былай жиып қоя тұрып, интриганы былай қоя тұрып, жеке басыңыздағы екі кішкентайыңыз бар. Олардың тәрбиесімен кім айналысады? Уақыт жетіп жатыр ма жалпы балаларға? Енді қазіргі уақытта енді ол барлығы тек қана маған емес, барша барлық елге белгілі жағдай деп ойлаймын. Кішкене уақыт тапшылығына байланысты балалардың қасында көп боламын деп айта алмаймын. Мүмкіндігінше мен көп уақыт бөлуге тырысамын, ол міндетті түрде. Демалыс күндері балалар жаз айы міндетті түрде. Ол балалардың жазғы демалысқа шығатын кезі, ол кезде мен кішкене жұмысты сырыңқырап, иә, мен балалармен айналысатын кезім негізі. Біз үйде жоқ кезде балалармен анам, менің өзімнің туған анам айналысады. Нағашы апасының қолында. Нағашы апасының қолында, иә. Сондықтан балаларда ондағына ешқандай қиынды жоқ. Барынша мүмкіндігінше, бірақ жаңағы балабақшадағы мерекелері болсын, немесе мектеп қабырғасындағы мерекелер болсын, мен міндетті түрде ештеңеге қарамастан мен жанымдарында боламын. Мен линейкада ұстазды ата-аналарының қасына сап тізеп тұра аламын. Ол бала үшін өте маңызды әрине. Егер менде шығармашылықта алдағандай жоспар бар? Қазір шыны керек, менде кішкене творческий кризис деп те айта аламын. Бірақ енді оған кішкене осы жаз айы демалыс керек шығар деп ойлап отырмын. Жаз айында жақсылап тұрып, демалып келіп, өнерді кішкене былай сырып қойып, қазіргі ойлаған дүниелерін бәрін пісіріп, жетер жеріне жеткізіп, содан соң күзге қарай бұйыртса бір жаңа бейнебаяндардан жіберемін ау деймін. Егер менде шығармашылық кризис деп сіздікін айтсақ, онда ол жақсы ғой. Бір болайық деген ән жазылды, мысалы жақсы. Иә, иә. Бір болайық енді. Мен бұл әнді өте жақсы көремін. Бұл әннің идеясында менің осы жаңағы жақсы ұл қыздың ата-анасы болайық деген сөздің өзін мен ұсындым. Жаңағы Айсәуле Бейсенхан деген ақын қызымыз бар. Сол қызға ұсынғанда әннің қайырмасында осындай сөздер болу керек дедім, қалғанын өзің білесің. Осы сөзден сен жаңағы бақыт ал деген. Сонда осындай әдемі бір өте мағыналы сөздерінің жаңағы
шында да ой тереңдігі керемет, сондай ән шықты деп ойлаймын, көпшілікке ұнап жатыр. Мен ойлаған бір бейнебаян түсірем ба деп ақпата киіп алдым. Бірақ енді кішкене ақпата киюге жүрексіндім да. Е, олай болса өзіңге қолқа салайық әнге. Осы әнді тыңдап көрсек. Бір болайық. Бір болайық. Бәрекелді. Қабылдаңыздар, Айгерім Қалаубаева, бір болайық. Жүрегіммен аймалайын, қосылса тағдырым саған мәңгілікке, бөлінуді ойламайын. Сен қасымда болшы жаным, тілегім сол, арқа сүйер азаматым, тірегім бол. Көзім бол көретін ақ пен қараларды, күш сынасар білегім бол. Сен же жаным, сен жаным маған, бақ құсым боп қолына қонам. Оныншы сәуірден бері халықтың сұранысына ие болып тұрған ұлттық жобаны көрсетуден біздің де қайдар түріміз жоқ. Сіздер қалап тұрғанда, айтыстың бар ережесі, бар жанрын сақтай отыра, оған аса танымал адамдарды қосқан қоспа айтыстың тағы қандай қызығы қалды. Бұл жолы ақтық сайыстың алдындағы айтысты көресіздер. Сондықтан тартысқа түсетін төрт жұптың арасындағы бәсеке бұрынғыдан бетер қыза түспек. Ал ақындардың жырына арқау болар тақырып Астана. Жылдан жылға жасарып Астанамыз бәйтерек күндік жерден көрініп тұр. Сүйсініп елбасының еңбегіне Еуропа мойындап қолырып тұр. Астана, әсем Астана, баршаға болған басқала. Байрағын
тіккен бақыттың беделің үлгі басқаға. Сара мен Ернардың жұбы Астананы ән бесігінде тербетсе, Рүстем мен Шахаризат теңеулер арқылы тапқырлық танытып тарихты толқытты. 2017-ге тірі жетсең, саудаланып кетуге сәл ақ тұрсың. Экспоға келетін шетелдікке экспонат жасауға жарап тұрсың, айқай-ақ. Мана мені шетелге көрсететін экспонат таптым деп мәз болғандай. Экспонат болуға мен қалдым ба, бабамның бас сүйегі аз болғандай. Ал айтыс басталғалы бері бибігүлге сөз салудан шаршамаған Еркін тақырыпты тағы да махаббатқа кептіреді. Жем жемеген жылқыдай сен отырсын, қасында мен отырмын елік құсап. Сәнімізді бұзып Еркін қайдан шықтын, өні қашқан правы берік құсап. Бибігүл жарқыраған леви берік, оның рас Еркін кәрі правый берек. Екі берік қосылсау ортасындау, өмірге есілдеген сәби келеді. Еркін мен Бибігүл Астананы Есілдің екі жағы боп жырласа, Дидар мен Роза Астана мен Алматы боп айтысты. Өз басым сарыарқадай кең жігітпін, талмастан туған жерді жыр етемін. Қасымдағы әпкемдей мына менің, жоқ еді таулығырат гүл етегім. Айтпасам да түсінген шығарсыздар, бұл жерде Алматының үгәгай кім екенін. Сен шырағым ұмытпа Алматыда, қазақтың астанасы болғандығын. Азаттықтың алауы алғашқы рет Алатаудың бауырында жанғандығын. Әй, жанғандығын, әй! Қазақ үшін қай астананың да қымбат екені анық. Алайда алдағы айда арқа төріндегі Астана 18 жасқа толады. Осыған орай шоу айтыста шырқалған тақырып Астана бол. Айта кетейік, осы жолғы айтыстың соңында бұған дейінгі үш айтыстың бағасы қосылып, ұпай саны аз болған жұп жобадан кетеді. Бірақ жай кетпейді, үшінші орынның жүлдесін ала кетеді. Ал қалған үш жұп алдағы аптада бас жүлде үшін таласады. Сонымен ертең жексенбідегі 19-шы сағаттың 30-шы минутында «Жұлдыздар айтысады» жобасының жартылай финалын тамашалаңыз. Ауызашарға дейін нені ермек қылам дейсіз бе? Бенефис шоу бар емес бе? Кейіпкері кім дейсіз бе? Қазақ эстрадасына еңбегі әбден сіңген Бағдат Самединова. Әнші ертедегі жігер фестивалінен кешегі Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткер атағына дейін қандай өткелектен өтті? Жылдың 8 айын ақша табумен өткізетін жас кезінде бай тұрды ма, орта дәулетті ме еді? Өнер адамы неге өзімшіл болу керек дейді? Өзі қалай тәрбиеленді? Әнші апамыздың әдемі әсерлі әңгімесіне қанықыңыз келсе, біздің арнадан ауыспауыңыз керек.
Уақыт деген қандай, а? Жаңа ғана бастаған секілдедік, енді міне қоштасатын уақытта жетті. Негізі мұйы көп менеджменттер теледидар көрмеуге үндеп жатады. Жаңалық сені өз ағыз деп табатын көрінеді. Бірақ деймді, орталық хабарды қалай көрмейсін? Көп нәрседен құрғаласың ғой. Жа, оразадан оразаға аман есен жеткеніңіз рас болса, сенбіден сенбіге дейін де бір амалын қылатырмыз. Аптайналып, жүздескенше.